Ассаламу алейкум, арна көрермендери. Так, бизде бүгүн кезекти жөндөө жумушу. Бизде бүгүн пылесос. Так, пылесос Samsung. Макса. Samsung. Осындай марка, так. Так, модель осындай. Так, бизге келгенде. Так. Пылесос істейді, бірақ жаңа дарылдайды, еще жаңағыда күйіктің еш шығады дейді. Так, моторын ашып қарадық, моторын ашып қараған кезде мен көріпсіздер. Полный шашылған, сосын күйіктің еш шығу, мына щеткіні көріпсіздер, сәпсем күйген. Щетки күйік беткен сәпсем. Кимит болса, тек патчинг талып ауыстыруға болатын еді. Патчинг жаңағыдай арзанға сатып алып, салып жаңағыдай моторды восстановить етуге болатын еді. Бірақ бір біздің жағдайда мынау бар, сосын щетка бар. Енді бұл мотормен пайда істеп шештім өзім ба. Новый мотор алынды. Так, новый мотор алынды. Ценасы так тап қымбат емес. Себебі пылесосты қазір рыногта бір 50-60 мың тұрады. 50-60 мың. А мотор бір 9 мыңға ма сондай ашықты. Яғни мынаны қайтадан восстановить етіп, жаңағыдай жөндеп жіберуге болады, бірақ ол бір ақылға қонымсыз болады. Сондықтан сразу хозяин айтын, лучше новый мотор алып салған жақсы. Новый мотор алып саласың, жаңағыдай 9 мыңға, и қайтадан новый пылесос болып шығады деген сияқты. Сондықтан бұл жаңағыдай мен айтқаны келсі. Сондықтан қазір біз новый мотор саламыз. Так, мына жақтан провотерді алып мында саламыз. Сосын жаңағыдай как обычный пылесосты кері құрап, сосын жаңағыдай қосып қараймыз. Міне көріпсіздер, егер сіздерде тағы осындай жағдай болатын болса, батчинник жаңа щетка киген болса, онда уже қарап жөндеп қажет емес, потому что новый моторлар жаңағыдай 9-10 мың айналасында сатылады. Лучше новый мотор ала салыңыздар, сол дұрыс болады жалпы. Так, көріп тұрғандарыңызды қазір саламыз, сосын тексереміз. Сосын мынаусын алар кезде жаңағыдай мысалы сіздер тартқан кезде сразу алынбайды. Мына бетіндегі изоляция аласыздар. Алғаннан кейін жерде бір защелка бар, көріп тұрсыздар ма? Осы алғаннан осы бағытқа қойып, мына защелканы төмен қарай итересіздер да, кішкене итеріп тұрып сосын жаңағыдай бетті суырып аласыздар. Осыған мұқият болыңыздар, потому что егер сіз мынаны былай да алуға болады, қопарып жаңағыдай мынаны майыстырып, содан кейін мынаны салған кезде жаңағыдай ол жаңағыдай қыспай қалады дұрыс. Сосын мотор іске қосылған кезде ол дірілдеп шығып кетуі мүмкін. Сондықтан осыған мұқият болыңыздар. Изоляциясын аласыздар да, мына жерде мынаны көріпсіз ба? Міне, анаған қарағанда мынандай не бар, бір бөлек пластина бар, кесілген, и осы мына ішіне кіріп мына тесіктен ұстап тұрады. Сондықтан осылай аштык отверткіні бірден өтере аласыздар. Болды. Так, жинап болдық. Так, моторды салдық, ескі мотор, новый мотор. Сейчас жүрдік, көрейік.